Есет Батыр көшесі мен Абай даңғылының қиылысындағы ескерткіш маңы таңертеңнен қарақұрым халыққа толы. Жауынгерінді националистер ауған жеріндегі соғыста қаза болған боздақтарды бір минут үнсіздікпен еске алып гүл шоқтарын қойды. 110 айға созылған ауған соғыс туралы пікір әрқилы. 1986 жылы әскерге қабылданып, Кабулға жеткен жауынгер Болат Жақыпов қисынсыз соғыс болды деген пікірді ұстанатындардың қатарынан. Бір нападение уақытында бір 2-3 машина бізді артта қалып қойды. Мен машинам сынып қалды, басқасында сондай технический стояние. Содан колонна алып кетіп қалды. Сонда біз күн жүрге қорқып, түнімен жүріп барғанбыз 3 күн. Вот ең бірінші боевой крещение дейді. Сол боевой крещение солай болған. Бір Ауғанстанда бізде бір мақал бар. Орысша айтқанда ол Афганистан страна чудес, зашел кишлак и там исчез дейді. 1978 жылы Ауғанстанда сәуір айында төңкеріс болып, оның арты аяқталмас соғысқа айналды. Бұл қасірет елдің тек өз ішінде ғана емес, оған сырт мемлекеттердің қатысуымен де ұзаққа созылған белгілі. Сөйтіп 1979 жылы 25 желтоқсанда КСРО әскерлері Ауғанстан шекарасынан өтіп, онда 1989 жылдың 15 ақпанына дейін соғыс қимылдарын жүргізді. Оған 22 мың қазақстандық қатысты, олардың 924-і қаза тапты, 21 адам хабарсыз кетті. Елге мүгедек болып оралғандар да бар. Соғыстың зардабын қазір тартып жүргендерді жетерлік. Көбен Баймұханов сол көптің бірі. Бүгін замандастармен ескерткіш маңында қауышуға бара алмады. Төсекке таңылғанына биыл 2-ші жыл. 2006 жылы алған инсульттен соң денсаулығы сыр бере бастады. Абайса тайып жығылып, сол жақ жамбасын сындырып алған соң тіпті жатып қалды. Екі ұлының болашағын ойлап, әрі қаладағы дәрігерлердің бақылауында болсам, жағдайым түзелер деген сеніммен 2007 жылы ойылдан қалаға көшіп келді. Содан бері пәтер жағалауға мәжбүр. Баяғы стандартын әртіп, бәріміз біреді. Я күтіңіз осы жерді. Сосын Ертаевқа жаздым, Ертаев еще лично келіп кетті өзі бұлта. Өзі кіріп шықты лично Мұхаммедке. Бәрі солай деп. Сосын кімге жаздым? Масимовке жаздым, премьер-министр. Одан тоже самый ответ келді. Сосын Ренат кімге жаздық? Тағы. Аушевқа жаздық Москвадан. Москваға одан да келді. Одан тоже самый ответ. Строго получилось. Басқа льгот жоқ. 18 шаршы метрлік аядай бөлме Көбен ағайдың отбасы үшін ас үйде жатын бөлмеде. Қуықтай ғана бөлменің өзін жалғалып отыр. Ай сайын 25 мың теңге төлейді. Қазір отбасын асырап отырған 24 жастағы үлкен ұлы. Ұлының 50 мың жалақысы мен өзінің 30 мың теңге мүгедектік зейнетақысына күн кешіп отыр. 22 жасар 2-ші ұлы жұмыссыз. Ал жұбайы Зурапай ағайдың жағдайына қарайлайды. Ас суын әзірлеп жағдайын жасайды. Уже куда только не обращались и әкімшілікке де, мәжіліс депутаттарына да, Ертаев пен Аушевке де хат жолдадық. Әкімдіктегілер кезегі келгенде алады дейді. Қазір Көбеннің тұрып жатқан баспанасы жайсыз, тиісті орындардан мардымды жауап болмаған соң, біз құрылыс фирмалармен келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Ең болмағанда салып жатқан үйдің пәтерін уақытша паналуға мүмкіндік берсе дейміз. Билік басындағылардан кезекті күтіңдер деп жауап естуге етеренген жауынгер тұрғын үй кезегінде қазір 460-шы болып тұр. Ақпан Сұлтанмұратов, Александр Людиновсков, тәулік. 400 бірдеңе, примерно.